Али разиаллаху анху айтады, Али разиаллаху жылау үш түрлі болады. Бірі Аллах тағаланың азабынан қорқып жылайды. Бір Құдай тағаладан ашуынан қорқып жылайды екінші. Үшінші жаратқаннан ажырап жалғыз қалудан қорқып жылайды. Яғни Аллах тағаламен ажырап қалама, иманымнан айырылып қаламба деп не жылайды жаңағы. Біреу Аллах тағаланың азабынан қорқады. Екінші Аллах тағаланың ашуынан қорқады. Үшінші жаңағы Аллах тағаладан жаңағы ажырап қаламба деп қорқып жылайды. Құдай тағаладан қорқып жыласа, күнәларынан тазарады екен. Бірінші. Құдай тағаладан қорқып, азабынан қорқып жылаған күнәдан тазарады. Құдай тағаланың азабынан қорқып жыласа, айып кемшіліктерінен тазарады екен. Одан ажырап жалғыз қалмайын деп жыласа, жаратқанның разылығына ие болады екен. Міне, қайсысы жылауда болса, жақсы екен құрметті жамаат.